Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қауіпті қалдықтар. Бүгінгі сабақта ғылыми көпшілік және публицистикалық стильдегі мәтіндер бойынша салыстырмалы, яғни жанры, құрылымы, тілдік құралдары, мақсатты аудиториясына талдау жасайсыз. Мәтін құрауда сөздердің байланысу түрлерін орынды қолданасыз. Ендеше бүгінгі сабағымызда кездесетін жаңа сөздерге тоқталып өтейік. Қауіп, қорқыныш, үрей, түзілу, пайда болу, даму, төтенше, айрықша, ерекше, зауал, кесір, кесапат, уытты, күшті, әсерлі, өткір, сарқылу, таусылу, біту. Оқушылар жаңа сөздерді бірнеше рет қайталап, есте сақтап алыңыздар. Ендеше ой түрткі сұрақтарына назар аударайық. Жердегі қауіпті қалдықтар туралы не білесіздер? Қалдықтардың экологияға тигізетін зияны жөнінде не айта аласыздар? Оқушылар бұл сұрақтарға сабақ барысында толық жауап алатын боласыздар. Ендеше мәтінге назар аударайық. Оқушылар А мәтінін бірге оқиық. Ғылым мен техниканың, экономиканың дамуы ғаламшардағы экологияға қауіп төндіруде. Ірі мегаполис қалалар мен өндіріс орталықтары қауіпті қалдықты көп шығарады. Сондықтан олар экологияны ластаудың негізгі көзі болып отыр. Бұл адам денсаулығына да қауіп төндіреді. Қалдықтардың ішіндегі ең қауіптісі радиоактивті қалдықтар. Радиоактивті қалдықтардың ешқандай құндылығы жоқ. Ол радиоактивті химиялық изотоптардан тұрады. Радиоактивті қалдықтар ядролық отын, атомдық электр станцияларын, ядролық электронды қондырғысы бар кемелерді пайдаланған кезде түзіледі. Кейде объектлер қолданыстан шыққан кезде пайда болады. Радиациялық апат кезінде жарылыс, өрт болуы мүмкін. Мұндайда төтенше жағдай жарияланады. Осыған орай қауіпсіздік шаралар жүргізіледі. Радиоактивті қалдықтарды дұрыс сақтамаса, уақытында алып кетпесе, қоршаған ортаға қауіп төнеді. Оның сақталуын, дұрыс жүргізілуін мемлекеттік органдар бақылайды. Егер қауіпсіздік шаралары сақталмаса, өндіріс орындарына айыппұл салынады. Қауіпті қалдықтарға химиялық заттар да жатады. Оларды сұрыптап, қайта өңдеу өте қиын. Оны өңдеуге ақша жұмсамас үшін өндіріс орындары жақын жердегі су қоймаларын ағызады. Ондайда экологиялық апат болады. Су қоймаларына химиялық қалдықтарды құю барлық флора мен фаунаны тіршілікті өлтіреді. Химиялық қалдықтар мұнай газ өндірісінен мерзімі өтіп кеткен медикаменттерден бөлінеді. Оқушылар мәтін мазмұны бойынша қауіпті қалдықтар суға төгілген кезде қоршаған ортаға қандай зиян әкелетінін байқаған шығарсыздар. Оқушылар, бізде бұл мәтін публицистикалық стильдегі мәтін болатын. Ендеше ғылыми көпшілік стильдегі мәтінді бірге тыңдайық. Экология мәселелерінің қоғам өміріндегі маңызы мен мәні қаншалықты зор екені айтпаса да түсінікті. 120 миллион гектардан астамы құмды, тұзды жер болып табылатын. Жалпы аумағының 70% био әртүрлілік сарқылып, экожүйесі бұзылған Қазақстан үшін оның маңызы жоғары екені белгілі. 2010 жылғы қаңтардағы жағдай бойынша елімізде 43 миллиард тоннадан астам өндірістік қалдық. Оның ішінде 587,8 миллион тонна уытты қалдық жинақталған. Олардың сақталу жағдайы сын көтермейді. 775 техногендік минералдық түзілімдер объектісі тіркелген. Олардың көлемі жыл сайын өсу үстінде. Бұдан бөлек, республикадағы 6325 елді мекеннің 25%-ында ғана қалдық жинау және әкету кәсіпорындары қызмет көрсетеді. 4525 қалдық полигонының 6,8% ғана заңдастырылған. Елде жинақталған қауіпті қалдықтар көлемі шамамен 6 миллиард тоннаны құрайды.
Onun basın bölügü, yani 86.7% Karaganda, Şığıs Kazakstan, Kostanay jäne Pavlodar oblıstarının Tau-ken jäne Baytu keşenderinin enşisinde eken. Okuşlar, iki mätinin mazmunu men tanıs bolsaq, tapsırma orındayıq. Tapsırma orındamas burun, tildik erekşelikterdi este saqtap alayıq. Mätin taldauğa baylanıstı, tildik erekşelikter, janr, esse, bayandama, äңгіме, ертегі, аңыз. Құрылымы, кіріспе, негізгі бөлім, қорытынды, тезис, абзац. Тілдік құралдар, экспрессивті эмоционалды сөздер, риторикалық сұрақ, қыстырма сөздер, толымсыз сөйлемдер, терминдер. Мақсатты аудитория, көпшілік қауым, жастар, оқушылар, театр көрермендері, режиссерлер. Оқушылар, ендеше тапсырмаға назар аударыңыздар. Екі мәтін бойынша салыстырмалы талдау жасап, кестені толтырыңыз. Оқушылар, тапсырманы барлықтарыңызда орындауға тырысыңыздар. Оқушылар, екі мәтін бойынша салыстырмалы талдау жасай алдыңыздар ма? Ендеше жауаптарыңызды тексеріп көрейік. Екі мәтіннің ұқсастықтары, тақырыбы, мақсатты аудиториясы, құрылымы. Екі мәтіннің ерекшеліктері, бірінші мәтіннің жанры публицистикалық мақала, екінші мәтіннің жанры ғылыми мақала. Құрылымы жағынан екі мәтінде кіріспе бөлім, негізгі бөлім, қорытынды бөлімнен тұрады. Тілдік құралдарына тоқталатын болсақ, бірінші мәтінде экспрессивті, эмоционалды сөздер кездеседі. Екінші мәтінде термин сөздер, нақты ақпараттар кездеседі. Екі мәтіннің мақсатты аудиториясы көпшілік қауымға арналған. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы сәтті орындағандарыңызға сенімдімін. Ендеше келесі тапсырмаға назар аударайық. Екі мәтіннің құрылымы бойынша жоспар құрыңыз. Оқушылар, тапсырманы орындау үшін сіздерге сәттілік тілеймін. Оқушылар, екі мәтіннің мазмұны бойынша жоспар құралдыңыздар ма? Ендеше жауаптарыңызды тексеріп көрейік. А мәтіні кіріспе бөлімі. Ірі мегаполис қалалар мен өндіріс орталықтарындағы қауіпті қалдықтар. Негізгі бөлімінің біріншісі радиоактивті қалдықтардың пайда болуы. Екіншісі радиоактивті қалдықтардың сақталуы. Қорытынды қауіпті қалдықтардың экологияға әкелетін зияны. Әмәтіні, кіріспе бөлімі, эко жүйе мәселесі. Негізгі бөлімінің біріншісі, еліміздегі уытты қалдықтардың саны. Екінші, техногендік минералдық түзілімдер. Қорытынды, қауіпті қалдықтар жинақталған облыстар. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы да өте жақсы орындағандарыңызға сенімдімін. Оқушылар, келесі тапсырманы орындамас бұрын тілдік бағдар бойынша матасудың ережесіне тоқталып өтейік. Оқушылар, алдыңғы сабақта сөздердің байланысу түрі, оның ішінде қиысу мен меңгеруге тоқталған болатымыз. Ендеше, матасу сөз бен сөздің іліксептік жалғауы мен тәуелдік жалғау арқылы байланысуы. Мысал келтіретін болсақ, мектептің ауласы кітаптың беті. Ендеше тапсырмаға назар аударыңыздар. Мәтіннен матаса байланысқан сөз тіркестерін табыңыз. Оқушылар, мәтінге назар аударыңыздар. Дүкеннен алған тағамдарымызды кемінде 10 пластик пакетпен көтеріп келеді екенбіз. Аптасына 2 рет дүкенге барамыз десек, 20-сы жиналады. Оған наннан бастап етке дейін жұқа полиэтиленмен оралатынын қосыңыз. Сонымен бірге түрлі тәттілердің жеке пластик қораптарын қосыңыз. Біріккен ұлттар ұйымының табиғатты сақтау жөніндегі комитетінің мәліметіне жүгінсек, жердегі пластик қалдықтардың кесірінен жылына 1 миллион құс, 100 мың сүтқоректі, 100 миллион балық қырылады екен.
Олар пластикті тамақ деп жұтып қояды. Зауалға қатты ұшырап жатқандар тізімінде теңіз тасбақасы, итбалық және кит тұр. Мұхиттарда қалқып жүрген пластик қалдықтары судағы сүтқоректілердің тұқымын толық құртады дейді ғалымдар. Пластик бұйымдарды жағу, олардың бықсып жануы оның жер үстінде қалғанынан да қатерлі. Ауаға зиянды заттар бөлініп, адамның жан-жануардың тыныс мүшелеріне у тарайды. Ал күлінде ауыр металдар бар. Одан шөп, шөптен мал, малдан адам ағзасына түскен ауыр метал қатерлі ісікке себепкер деседі. Оқушылар, тапсырманы барлықтарыңызда орындауға тырысыңыздар. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше, біздің нұсқамен өз жауаптарыңызды тексеріп көріңіздер. Біріккен ұлттар ұйымының комитеті, тәттілердің қорабы, қалдықтардың кесірі, сүтқоректілердің тұқымы, олардың жануы, адамның тыныс мүшелері, жан-жануардың тыныс мүшелері, оқушылар сонымен қатар матаса байланысқан сөз тіркестерінде ілік септігі жасырында келеді. Мысалы, теңіз тасбақасы, пластик қалдықтары. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы да өте жақсы орындағандарыңызға сенімдімін. Ендеше, келесі тапсырмаға назар аударайық. Матаса байланысқан сөз тіркестерін қолданып, шағын мәтін құраңыз. Берілген сөз тіркестері адам баласының әрекеті, қалдықтардың түрі, халықтың денсаулығы, қалдықтардың мөлшері, әлемнің мәселесі, әлем халықтары. Оқушылар, тапсырманы орындау үшін сіздерге сәттілік тілеймін. Оқушылар, матаса байланысқан сөз тіркестерін қолданып, шағын мәтін жазалдыңыздар ма? Ендеше, жауаптарыңызды біздің нұсқамен тексеріп көріңіздер. Адам баласының кез келген бұрыс жасаған әрекеті қоршаған ортаны қалдықтармен ластайды. Әр салада зиянды қалдықтардың түрі өте көп. Өнеркәсіп қалдықтарының мөлшері жыл сайын елімізде артып келеді. Бұл халықтың денсаулығы мен өміріне үлкен қауіп төндіреді. Сондықтан да қауіпті қалдықтар әлемнің мәселесі деп айталамын. Бұл мәселені әлем халықтары бірігіп әрекет еткенде ғана шеше алады. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы да сәтті орындағандарыңызға сенімдімін. Олай болса оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта ғылыми көпшілік және публицистикалық стильдегі мәтіндер бойынша салыстырмалы талдау жасадыңыз. Мәтін құрауда сөздердің байланысу түрлерін, оның ішінде сөздердің матаса байланысуын орынды қолдандыңыз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.